осы жылдың 42 айындағы жағдай бойынша қазақстандықтардың міндетті зейнетақы жарналары бойынша жинақтары 20 триллионнан асқан. Ал инвестициялық кірісі бір жылда, яғни өткен жылдың 42 айынан осы жылдың 42 айына дейінгі инвестициялық кірісі 10 триллионнан артық. Және жыл басынан бергі таза инвестициялық кірістің мөлшері 2 триллион теңгеге жуықтаған. Менің білуімше, бұл инвестициялық кірістер негізінен жеке компанияларға инвестициялаудың нәтижесінде келген табыс. Я көбінесе солай. Өйткені, егер де, мысалы, ұлттық банк ақшаны алып, шет елдердің мүмкін бағалы қағаздарына емес, осы өзіміздің мемлекеттік бағдарламалардың облигацияларына салып жатса, олардың табыстарын қарасақ, табыстары өте төмен, тіпті инфляциядан да төмен болуы мүмкін. Мынау 20 триллион активтердің жартысы, 10 триллионы, я, ол қазіргі кезде де мемлекетке қарыз болып беріліп тұр. Қаржы министрлігі жаңағы облигация жіберіп, оны бюджетке енгізіп жатыр да. Оны қазіргі күнде де қолданып жатыр. Сондықтан ол 100 миллиардты оған қосып жіберсек, ол бәрібір сол 50% болып тұрады. Басқа қысқаша айтқанда, НПФ бұрыннан бері мемлекетке қарыз беріп тұр, ақша беріп тұр, иә. Оның ішінде жаңағы тұрғын үй болсын, басқа әлеуметтік проблема бар шешуге болсын, солай жұмыс істеп тұр. Және ол, егер басқа елдерге қарасақ та, ол практика ұқсайды. Өйткені көп елдер де өз жаңағы зейнетақы қорын өз еліне, мемлекетіне қолданғысы келеді. Өйткені біздің елімізде осындай ұзақ және теңгеде басқа қаржы көздер жоқ. НПФ тек бір сондай үлкен қаржы қоры болып тұр да, елімізге көмектесіп жатқан.